арқылы 42500 теңгені ала алмаған азаматтардың өтініштері қайта қаралады. Жауапты ведомствоның хабарлауынша осыған байланысты әлеуметтік төлемді тағайындау қағидаларына түзетулер енгізілді. Себебі бұрын өтінімді қайта қарауға жіберу үшін құжаттар жинап, біраз жерге сабылатын. Енді тек азаматтарға арналған үкіметке жүгіну арқылы мәселені шешуге болады. Өтінімді жұмыс беруші немесе азаматтың өзі де қайта қалдыруға мүмкіндігі бар. Ең бастысы, кірісін жоғалтқандықтан ақысыз демалысқа жіберілгендігін растайтын құжат болуы тиіс. Карантин талаптарын ескере келе адамдардың жаппай жиналуын болдырмау үшін өтініш осы жылдың 1 желтоқсанына дейін қаралады. Үкімет табысыз қалғандарға 42500 теңге төлем беруді жалғастыру тиіс. Себебі біраз уақыт үзілістен кейін кәсіпорындар енді ешіе бастады. Бизнес омбудсмен Рустам Жүрсінов жұмысшыларына ең төменгі жалақы төлемегендерге айыппұл салмай, мәселені осылай шешуді ұсынып отыр. Төтенше жағдай режимі аяқталғанмен бизнес енді қалыпқа келе бастады. Ал жұмысшыларына жалақы тағайындау үшін кәсіпкерлер біраз табыс табуы тиіс. Кейбір кәсіпорындарға әлі де жұмыс істеуіне рұқсат жоқ. Сәйкесінше азаматтар еңбекақыларын ала алмай отыр. Осыған байланысты мемлекетке 42500 теңгені қайта бере бастауды ұсынамыз. Әлеуметтік төлем әсіресе экономиканың ең маңызды секторларына тағайындалуы тиіс деп есептеймін. Сонда Рустам Жүрсінов ең төменгі жалақыны тағайындамағандарға айыппұл салатын мемлекеттік органдарды сынға алды. Кәсіпкерлер жалақы бермек түгілі жұмыстарын аяқтандыра алмай жатқанын алға тартты. Мәселен, Алматыда банкротқа ұшыраған кәсіпорындар қызметкерлеріне 144 миллион теңге қарыз. Берешегі еселене берген соң басшылық жұмысшыларын жұмыстан шығаруға мәжбүр болған. Карантин кезінде заңға сәйкес жұмыс беруші жұмысшыға ең төменгі жалақы мөлшерін тағайындау керек болған. Алайда азаматтар тарапынан 175 шағым түсті. Бүгінде жұмыс берушінің жұмысшыларға қарызы 14 миллион 400 мың теңгені құрайды. Яғни елордада 4 кәсіпорынның қызметкерлері алдында берешегі бар.